Ресейлік номермен жүрген жүргізушілердің наразылығы бүгін Ақтөбеде де жалғасты. Облыстық әкімдіктің алдына жиылған жүзге жуық тұрғын билік қысымға ала бермей мәселені халыққа ыңғайлы етіп шешудің жолын тапсын деп отыр. Өйткені Ресейден әкелінген темір тұлпарларды Қазақстанда тіркеуге ақшамыз жетпейді дейді олар. Бұдан бөлек жүргізушілер көліктерін көшеде тоқтата салып жаппай айып тұрғына қойып жатқан полицейлерге де өкпелі. Нұржан Сатаев көлігін бір жыл бұрын Ресейден арзанға сатып алған, сондықтан маңдай термен тапқан ақшама келген көлігімді ешкімнің тартып алуына жол бермеймін дейді. Сөзінше күні кеше көшеде полицейлер тоқтатып, машинасын айыппұл тұрағына апармақ болыпты. Тимесі машиналар, неге тиеді олар мысалы? Мен сатып алған машина неге тиеді? Мен ақша төледім оған. Біздің машиналарымыз көрдіңіз ба салонда қанша тұрады? Екі есе қымбат. Жиналғандар Ресей көліктерін бастапқыда шекарадан еш шектеусіз кіргізіп алып, қазір тексеруге алған биліктің әрекетіне наразы. Айтуларынша елге еркін кірген темір тұлпарларды мемлекеттік тіркеуге қоюға шамалары жетпейді. Өйткені кедендік рәсімдеудің өзіне көліктің екі есе бағасы кетеді дейді. Біздің талаптарымыз өтелі сбор кетсін, және де қазір кіріп қолдарында страховкасы бар көліктер бесплатны регистрация жасасын. Қазір Қазақстанда Ресейден әкелінген 200 мыңнан астам көлік бар, соның 10641-ы Ақтөбе облысында. Полицейлер сол Ақтөбеде жүрген 10 мыңнан аса көліктің не Ресейде, не Қазақстанда тіркеуде жоқ екенін айтады. Оның үстіне жиі болатын жол көлік оқиғаларына да осы өзге елдің номерімен жүрген көліктер себеп дейді. Ресей Федерациясынан сатып алынған автокөлік, ол тіркеуден шешілетін болған жағдайда, ол 10 күннің ішінде осы Ақтөбе облысында, Қазақстанда тіркеуде болуы керек. Полицейлер қазір ресейлік көліктерді анықтау үшін арнайы рейд жүргізіп жатқан жоқ деп отыр. Ал жүргізушілер өткен жылы Армениядан әкелінген көліктерге сары номер беріп жеңілдік жасаған билік бізге де сондай көмек қарастырсын, немесе мемлекеттік тіркеуді қара халықтың қалтасы көтеретіндей арзандатсын деп отыр. Жанар Қожанова, Жомарт Құдайбергенов, Информбюро, Ақтөбе облысы. Елімізде болып жатқан ең өткір, шынайы, өзекті ақпараттарды елден бұрын білгіңіз келсе, онда Информбюроның YouTube арнасына жазылыңыз. Жазылып қана қоймай, ұнату батырмасын басып, пікір қалдырыңыз. Сөздің шыны керектің барлық саны да осы жерде сақталған. Информбюро, ақиқатын айтайық.